Астанада 83 жалпы орта білім беретін мектеп бар. Оның 71-і мемлекеттік, 12-сі жеке меншік білім ошағы. Әлеуеті әртүрлі болса да әлеуметтік міндеті бір, сол мектептер жайын бүгінгі хабарымызда сөз етеміз. Эфирде еңселі Елорда бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Гүлжазира Ғалиқызы. Армысыздар көрермен. Мынау Нұрорда халықаралық мектебі. Астанада 12 жекеменшік мектеп болса, соның ішіндегі ең қымбаты. Өйткені оқушылар мұнда жылына 1,5 миллион теңге төлеп оқиды. Есесіне Кембридж бағдарламасымен тәлім алады. Кембридж бағдарламасының ең үлкен ерекшелігі мектептің жоғары білім беретін растайды. Бүкіл дүниенің 140 мемлекеттерінде бұл бағдарлама қолданылады. 5 жастан бастап 18 жасқа дейін, осы 17-ке түсу жасына дейін бүкіл бағдарламалар қолданылады. Оқу ақысының құрамына негізі оқу өзі кіреді, содан кейін тамағы кіреді, үш мезгіл мектеп формасы кіреді. Мектептің, көріңіздей, материалдық базасы өте жоғары деңгейде. Яғни бұл үлкен спорт залы бар, бассейні бар. Біздің мектепте мемлекеттік стандартқа сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, Қазақстан тарихы, географиясы толық мөлшерде оқытылады. Астана қаласының бас ұстазы, білім басқармасының жетекшісі Асима Бимендинаның айтуынша, биыл жыл соңына дейін 2 мектептің құрылысы бітеді. Келесі жылы 6000 орындық тағы 5 мектеп пайдаға берілмек. Биылғы жылы 8 мектепті жөндеу жұмыс өткіздік. Оған біздің жергілікті бюджеттен 800 миллион теңге бөлінді. Астана қаласында жөндеу жұмысын өтпеген мектептер жоқ. Мектеп деген құр білім беретін орта емес. Рухани азық берет, тәлім тәрбие беретін. Ұрпақты ұлттық құндылықтармен сусындататын қасиетті орын болу тиіс. Астана мектептері осы үдеден шығып, заман талабына толық жауап береді деп сеніммен айта аламыз. Ендеше еңселі елордамыз өркендей берсін, аман сау болыңыздар.